Осы айдың соңында Түркияға әуе рейстері ашылуы мүмкін. Мұны индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі хабарлады. Бейбіт Атамқұловтың айтуынша, эпидемиологиялық жағдай тұрақты болса, қазақстандықтар әлемнің өзге елдеріне де шуға мүмкіндік алады. Халықаралық рейстер кезең-кезеңмен қалпына келтірілмек. Осыған дейін бірінші кезекте үш ел, яғни Қытай, Оңтүстік Корея және Әзербайжанға әуе қатынасы жанданатыны белгілі болған еді. Аталған елдер коронавирус бойынша қауіпсіз мемлекеттер тізіміне кіреді. Екінші кезекте Біріккен Араб Әмірліктері, Германия, Таиланд және Чехияға әуе рейстері ашылмақ.